Ауғанстанда құқық қорғаушылардың формасын киген төрт жанкешті полицияның штаб пәтеріне шабуыл жасап 22 адамды мерт қылды. Тағы бірнеше адам зардап шеккен. Қанды оқиға Логар провинциясында болды. Лаңкестердің бірі бомбаны бөлімше қақпасының жанында іске қосқан. Содан кейін содырлар мен тәртіп сақшылары арасында атыс басталды. Оның нәтижесінде екі шабуылшы өлтіріліп, тағы біреуі жергілікті асхананың жанында өзін өзі жарып жіберген. Көп ұзамай сұмдық шабуыл үшін жауапкершілікті Талибан қозғалысы өз мойнына алды.